Ұста шәкіртінің бойына білім нәрмен қатар, ақыл парасатпен көркем мінестің руші жан. Елінің ертеңгі тізгінін ұстар азамат тәрбиелеу педагогтерге жүктелген аса маңыздары жауапты маман. Осы міндет атқарып жүрген жанның бірі Ольга Гатаулина. Ол қаладағы мектептердің бірінде информатика пәнінің мұғалімі. Үздіксіз ізденіс үстінде жүретін Ольга Гатаулина арна тілшілерімен етілесіп қайтты. Ольга Гатаулина білім саласына 30 жылдан астам уақытын арнаған. Оқушылар мен ата-аналар ұстаздың қажырлы еңбегімен берген біліміне айтар алғыстары шексіз. Мектептегі әріптестері де оның үнемі ізденіс үстінде жүретінін айтады. Ольга Ивановна еңбек жолында талай жетістіктерге жетіп, аудандық облыстық сайыстарға қатысып, мектептің намысын абыройын көтеріп жүрген ізденімпаз ұстаздарымыздың бірі. Оның бойында педагогқа қажетті қасиеттің бәрі бар. Шығармашылық, сыни тұрғыдан ойлау, топтық жұмыс дағдыларына ие, өзіне жүктелген міндеттерді уақытылы орындайды. Жоғары санатты информатика пәні мұғалімі Ольга Гатаулинаның екі жоғары бейінді білімі бар. 2021 жылы үздік педагог атанды. Бұдан бөлек Қазақстан кәсіподақтар федерациясының еңбек озаты медалімен марапатталған. Работаю 31 год. Осы салада жүргеніме 31 жыл болды. Психологиялық, педагогикалық талдау дағдыларына емін. Кез келген сауалнаманы үлкен көлемдегі деректерді өңдеп, талдау және болжам жасай аламын. Мектеп оқушылары мен ұстаздарға арналған онлайн курстарым бар. Әлеуметтік желі көмегімен өз тәжірибеммен бөлісемін. 32 бейне сабағым бар. Қажет болған жағдайда өзімнің әріптестеріме компьютерлік сауаттылық курстарын өткіземін. Тәжірибелі ұстаз үш білім беру бағдарламасының авторы. Ал оның екеуі оқушыларға, біреуі мұғалімдерінің біліктілігін арттыру курстарына арналған. Ольга Ивановна привела в профессию. Ольга Ивановна шәкірт тәрбиелеп, талай жастың білім саласына бет бұруына ықпал етті. Оның үш бірдей түлегі мұғалім мамандығын таңдады. Ұжымның оңтайлы жұмыс үшін цифрлық сауаттылық курстарын тегін өткізеді. Шәкірттерінен бөлек Ольга Гатаулинаның өзі түрлі байқауларға қатысып жүлделі орындарға ие болған. Дилназ Еркінбекова, Диас Талғатұлы, Алтай Ақпарат.